осы күзде 31 бірінші арна эфирінде тағдырдың қатал сынына шыраған нәзік жандарға арналған әлеуметтік шоу көрермен назарына жол тартпақ 12 бөлінен тұратын мен лайықпын атты жобаның әр шығарылымында басынан түрлі оқиға өткерген әйелдерге жеке тоқталып алты сарапшының кеңесімен олардың өмірі қалай өзгергені жайлы көрсетіледі айта кетсек қазақстанда мұндай шоу бірінші рет ұсынылғалы отыр жуырда жарық көретін мен лайықпын атты жобаны қарапайым шоу немесе бағдарлама деуге келмес себебі мұнда жақсыдан үміті қалған адамдар барлығын жаңадан бастауға мүмкіндік алды түсірілім кезінде 12 қатысушының сырт келбетінен бөлек ішкі жан дүниесі де жанданып сала берді 12 адамға әр түрлі оталар жасалынды кейбір кісілерге бетке жасадық әлбетке кейбір кісілерге денелерін дұрыстады екі кісіде жаман аурудан рак дейді содан кеудесін алып тастаған оларды түзеттік орнына келтірдік қатысушыларға қандай көмек көрсетілетіні хирургия мен психология сән мен дизайн саласының білікті мамандары яғни алты сарапшының кеңесуі арқылы анықталды жалпы жобаның мақсаты қиындыққа тап болған күйзелістегі нәзік жандарға қолдау көрсету преобразились до неузнаваемости қатысушылар адам танымастай өзгерді барлығы жайқалған гүлдей құлпырып оларда өздеріне деген сенім пайда болды мұндай нәтижеге осы жобадағы білікті мамандардың септігі мол өмірі түрленген 12 екі жобаға қатысуға тілек білдірген он мыңнан астам адамның арасынан іріктеліп алынды оның өзіне бір айға жоқ уақыт кеткен ал бүгінде жобаның түсірілімі аяқталды енді оның көрсетілімі осы күзде басталады оразай нұртайұлы ринат Информ информбюро алматы